Адамның ДНК картасын жасаудың жолын ашып берген қазақ. Қазақ биологиясы мен биотехнологиясының негізін қалаушылардың бірі болған біртуар азамат, адамдардың бойындағы тұқым қуалайтын ауруларды анықтап, олардың алдын алу жолдарын көрсеткен. Бұл жаңалық ДНК картасын жасауға жол ашты. Оған қоса, қоршаған ортаның зиянды әсеріне төтеп бере алатын бидайдың, картоптың жаңа сорттары да осы ғалым еңбегінің арқасында жасалған. Қазақ ғалымының жаһан ғылымына қосқан орасан үлесі елеусіз қалмай, дүниежүзілік бейбітшілік қорының алтын медалін алды. Қазақстанда дүниежүзілік биохимиктер съезінің өтуіне мұрындық болып, ол жиынға Нобель сыйлығының лауреаттары да келіп қатысты. Әлемнің ғылымын дамыту жолында ерен еңбек сіңірген қазақтың ғалымы Мұрат Әбенұлы Айтхожин.